Всем привет, друзья! Вы на канале Кушкензер. Бүгін неде влог. Вообще, мына жер шашылады. Потом бізде қазір ремонт болып жатыр. Ремонт. Алайза тоже үйде. Бүгін бізде пятница. Қазір қайда барамыз деп ойлайсыздар. Короче, біз қазір машинаны айдап жер баратын боламыз. То есть экскурсия типа. Но қазір бізде тамақ өсіп қалды. Қазір. Ал сіздер менен болыңыздар. Короче. Чай, хлеб, тарелка, пиала и так далее. Вот, да бар, мына жақта не заттар бар. И мен қазір айдап бара жатырмын. Негізі мен айдағанда көлі болып қалды. Негізінде. Привет. Мына жаққа мама отырады да. Мама не знает. Все. Сылай отырмыз. Қазір магазин кіріп кетті, бірдеңке алды сияқты. Сок дегенде. Ну, типа біз бір жерге бара жатырмыз. Ну, ремонт қалып кетті ғой, келгенде қаламыз. Ал бүгін орында деп ойдамын. Бізде қонақта келген еще. Короче, туғанымыз болып кетеді. Уже машиналар өтіп бара жатыр. Мен қорқып жатырмын, нормально тоқтаған жоқпын деп. Вот. Biz de gelecektik. Baren özümüz aparat raus. Ne jakta su jakta koy. Короче, biz adasып. Endi gana geldik. Bu жерде операторлар көп. Вот, dostlar. Geldik. Biz өзіге не тоғышып жатырмыз. Короче. Ойбай, мына жақта қой. Вот. Мына жаққа шығып келеміз. Biz шлепка делаем. Как обычно. Вот. Туда надо. Мен, короче, сіздер. Басқа жермен келіп тұрмыз. Қазір мен қайрадан барамыз. Ана жерде Айза күтіп тұр. Қазір сол жерде обед қылып прогулка қыламыз типа. Басына келіп жатқан ерте. Ваня тоқтап тұр. Айза отыр мына жерде. Очай. Кетті. Мен де қойып па? Көрмесін. Не? Тартылып отыр ғой мына жерде. Жалашуымда ғой. Немен? Емі қайын. Еркік. Әйте. No plans. Қой айта күліп не? Күліп айдың? Көңілді. Қой заңды көз айтайсың. Айта көзін. Öyle de ama başka hiçbiri yok. Ya tut. Не жерде бұл жақта не? Бізде мындай гүленшек качели жазатын. Прям өзім жазып бердім. Вот, прям күшті. Не екен? Ақырын түшкілі. Көтеріп. Не кетер? Давай, Айзам. Бұтын көтерейді.
Мен тартсаңайды. Болды дейсің. Азыр. Вот. Шуман ақырын күлін. Жүз отыр ажасын да. Шуман бол күлін білі ғой. Солай достар, біз отырмыз шаршылық дегендей. Баймортаға тұрып жатыр. Бүгін енді бітпей сияқты, не знаю. Осындай. Я уже зажигательный этот вообще. Значит, естер вообще шашып жатыр. Жаңа келген естен бары жолған жоқ естенсіз. Как это я мог? Достар, менің, короче, қолым тимей жатыр. Поэтому үйде барлығын анекстің барын жуып жатырмын. Короче, мен қолым жасамай жатыр. Мына бүтейін деп қойдық. Мына жақта ештеңе жоқ. Мына жақта изда отыр. Ужас болып жатыр. Менің қолымды қараңыздар. Ше, мынандай болып кеткен. Мына жерім ауырып отыр. Не знаю. Ал вообще шаршап кеттім кешінде. Видео салмады. Вообще уақыт болып жатыр. Зарядкам уже низкий болып жатыр. Что мне делать, а? Шаршап кеттім негізін қатты. Еще мына жақтың шкафтың барлық заттарды алғанбыз да. Шығарып салғанбыз. И соның барын қайрам мына жақтың барлығын месарына қою керек. Сағат бізде 7:30. Достар, бізде еще бүгін біз балық пісірат едік. Не знаю, пісірамыз ба, жетпей аламыз ба, тоже не знаю. Бізде деген күн бір көп болып тұр. Аникта нормально жуылған жоқ. Басқаша болып жатыр. Милиция. Ал вот. Қараңыздар. Ойбай. Ужас. Уф, мен мынандай тірі шыққанына сүйініп жатамын, что тоже ертеңге тоже жұмыстар бар, но біраз қандай қалды. Как я рада. Короче, ана жерде бүткеніме өзім қуаныштымын ғой. Қалғандары порядке, нормально. Но мынандай. Короче, бірден қалды ғой. И вот, тамақ өсіру дайын. Всем пока.